Карантинде қамалып, смартфонға қадалып бос жатқанша, бос жатқан жерімізге еге болайық дейді Балғынбек Имашев. Айтыскер ақын Балғынбек Имашев халықты солтүстік өңірге көшуге шақырды. Желідегі парақшасында видео жариялап, солтүстік шекара мықты болу үшін осындай шешім қабылдауға жететінін айтты. Ресей парламентарий депутаттарының сөзінен кейін әлеуметтік желіде көк байрағымызды желбіретіп атқа мінген челленджер ретті. Әрине, ол жақсы. Қазақтың рухы көтеріледі. Байрағымызды желбіретіп ұстап жүрген жақсы. Бірақ ол Ресейге әсер етеді деп ойламаймын. Олар оған пысқырып қарамайды да. Біз қайтсек осыған тосқауыл бола аламыз деген кезде әлеуметтік желіде жаза бермей солтүстік өңірге қоныстанайық дейді Имашев. Ол бір кездері қандастарымыздың Өзбекстан, Қытай, Моңғолиядан көшіп келіп, ауыл-ауыл болып қоныстанғанын мысал ретінде келтірді. Солтүстік облыстарға көшуге шақырамын. Қостанайға, Петропавлға, Павлодарға барып тұрайық. Атамекеніміз, жеріміз ғой. Тамырымызды сол жерге жіберейік. Әлеуметтік желіде үкіметке Петропавл мен Павлодардың атын неге ауыстырмайсың дегенше, сол жердің тұрғыны болып, сол жерде қаламыздың атын ауыстырайық деген ұсыныс жасайық. Сол жерге барып, қазақтың санын көбейтейік дейді ол. Сонымен қатар оңтүстік өңірге қоныс аударуды ойлағанын, алайда биыл солтүстік жаққа көшуге дайын екенін атап өтті. Алматы, Шымкент секілді оңтүстік өңірлерге көшу туралы ойым болған. Астанада шамамыз жеткенше мұғалімде болдық, қызметте істедік. Айтыскер ретінде де Астананың намысын қорғағаныма да 20 жыл болды. Елге қайтсам ба деп едім, бірақ қазір қайтатын уақыт емес екен. Қазір әрқайсымыздың жан санымыз, еңбегіміз, отаншылдығымыз, рухымыз солтүстік өңірлерге керек болып тұр деді Имашев. Сонымен қатар үкіметтен қолдау болмаса да мал ұстап тіршілік етуге болатынын алға тартты. Қазақтың ата бабасынан қалған жері, ол жерде жерде елде жетеді. Мал ұстап 20 тауық, 5 үйрек ұстасақ та күнімізді көріп кетеміз. Үкімет үй жер береміз десе нұр үстіне нұр. Бірақ ештеңе бермесе де отанымыз үшін, еліміздің болашағы үшін, солтүстік шекарамыздың мызғымай берік тұруы үшін, қазақтың санын арту үшін осындай қадамға барайық. Мен биылдан қалмай солтүстік облыстарға көшуге дайынмын дейді ол. Сонымен қатар карантинде қамалып, смартфонға қадалып бос жатқанша, бос жатқан жерге еге болайық деп түйіндеді ол сөзін. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.